Бүгін нешесі? Бүгін 29-ы. 29-ы. Я Мұқарам айының 30-ы жылдызы. Мінекей бүгін мына айдың тұрақтауы ғой. 30-ы жылда мына кезінде біздің аталарымыз осының бәрін ауа райының құрылысын, жаратылысымен бәрін өлшеп отырған. Енді бүгінгі сапарымыз Абылай хан атаның басында қорымдағы 17 жатқан әруақтардың есімдері анықталды, және олардың кезінде сол ордаға қызмет істеген ең бір қасиетті және шейіттер болған екен, сонан деректер келді. Сол деректерге байланысты мына басына тас қойып, белгі қойып, яғни айтқанда бұл нықталу Абылай хан атаның жатқан жері 17 санмен байланысты. Тағы да бір ол маңайларда тағы бір құпиялар бар, қазір барғасын айтамыз. Сонымен мынау әлеуметтік топтың атынан, ата жолының атынан осындай белгі қойып, құран оқылып барған енді зираттағандарға бұл енді жерден шығатын қуат және қолдау әлде қайда еселеп артады мінекей. Және бүгін кеше көз құрбандықпенен сол майларда бұл хикмет басталды, ашылды, онда бар. Өзіміз көріп соған куә болдық. Ал сапарымыз сәттілік болсын. Мына сүйрет пельмень жасап жүр екен. Мен лақтыра алмадым да, осында қойып қойдым. Абылай ханға. Машина. Иә. Ол келіп қалды ғой деймін да. Келіп қалдысына қара. Радок, енді бұның атын Абылай хан ауылы бола ма? Радокка дегеніміз кішкентай шағын ауыл, бірақ түбі бұл жер үлкен. Абылай хан ауылы бола ма? Әлде бір сондай бір ат қойыла ма тылсымнан? Бұл енді халықты қабылдайтын айналады ғой ауылға. Бұл жерде мал болу керек. Бұл жерде күтетін болса жатаққандар салыну керек. Алыстан халық келеді, түнейді, келіп құлшылық жасайды. Мінекей мына жерден қазір біз бірден солға кетіп қаламыз. Жоқ, жоқ, жоқ. Мынау көтеріп, анаумен айналасыз. Мынау, мынау. Мына жалпы кешегі ол енді әрбір ақпаратқа мән беру керек. Әйелдер бұл жерде бізге жеті еркек келген себебі өзінде бірінші еркектерге аяқ бастырған онда мән бар. Сосын жалпы енді қанның алдына әйелдер неғып келмеген ғой. Әйелдер ол өзінің жақындары болмаса. Сосын мына қаздырған себебінің өзінде де мән бар. Мынадан әйелдер ешқашан аттап ішке бармасын деген хабар келіпті. Осы мынау қазған бір сервер қаздырған екен да, енді мына кабарса еркектер ғана кіреді, әйелдер анадан аттап басуға болмайды. Сосын біз жаңа кімге тапсырма берген, осы жерде ақтық жайатын мына бер жағын қою керек жауаптарына. Соны кейін болсын бәрі мынау ескертулерін жазуымыз керек. Алладан береді, пайғамбарға пірлерден қолдау беруге нәсіп ете көр. Абылай хан ата қорымында жатқан лә иляха мұхаммад расулуллах Құраннан жәмиет қамбеткелер вақтарыңыздан Абылай хан бабамыздың рухына Абылай хан бабамыз бұлсаңын атаңларын туған туыс бауырларын жұбайларын ұрпақтарын жұрттарын ортаны және де естәулет әруақ кердер әруақ тінәл әруақ тұранғыл әруақ жақи әруақ досжан әруақ қосжан әруақ қадиша әруақ қамалбек әруақ қазбек әруақ байғабыл әруақ бақыржан әруақ елубай әруақ ерсін әруақ жарасқан әруақ бердәулет гүлбаршын әруақтарына және де осы
үрпек түбінде жатқан жеті әулиенің рухтарына, біздердің жеті ата өз жұртымыз, жеті ата хан жұртын етін ағаш жұрттарымыздың рухтарына бағыштадық. Я Раббымыз Алла, оқысалған Құран нұрымен нұрланды, әруақтардың жандарын, жәннаттан қойындарын, иманаттарын да береке беріп, тіршіліктерінде біліп істеген, білмей істеген күнә фақат кемшіліктерін кешім беруге нәсіп ет. Төбелерінен нұр қадамдарынан гүл жаудырып, мінгендерін пырақ ұстағандарын жанат алдарын пеніш арттан кеңіс қылуға нәсіп ете көр. Я Раббымыз Алла, сол жайып жираттап келатқан жамағаттың бүгін жасап жатқан зират құлшылықтарымызға тілеген дұға тілектер мызасылет. Біздерге Алла Тағала қолдау беріп, біздермен тілектес ниет түріп тұрып отқан әлеуметтік қауыммен қатау жолына, ақ жолына қызмет жасап жүрген бүткіл пенделердің Алла Тағала, ата бабаларының аруақтарының ырзашылығымен біздердің Алла Тағала тілеген дұға тілектеріміз қабыл етсін. Дендерімізге саулық, дерттерімізге шифа беріп, оттарымыз басына береке беріп, ынтымақ ағайын туғандарымыз амандықтарын беріп, Я Раббымыз Алла, біздерге өз сүйіспеншілігіңді, сүйгендеріңнің сүйіспеншілігін беруге нәсіп етіп, Я Раббымыз Алла, біздердің неге мұқтаж екенім өзіңе ғана аян. Біздердің Алла Тағала кемшіліктеріміз толтырып, жетпейтін жетістіктерімізді Алла Тағала кемістігін толтыруға нәсіп етіп, Я Раббымыз Алла, көрген күнімізден алдағы көрген көретін күндеріміз жарық етіп, ел білушілердің арасына Алла Тағала өзің үкімін түсіріп, еліміздің басына Алла Тағала иманды басшы келуге нәсіп ете көр. Аллаху акбар. Бір жерде енді мына 17 әруақ жатыр. Кезінде Абылай хан атамыз ордаға қызмет істеген, жорыққа дайындаған осындай кісілер жатыр. Оны шейіттерді бөлек жерлеткен, кейіннен барып құпия түрде Абылай хандың өзі осы жерге жерленгенін мән бар. 17 сан бұл Исра сүресімен байланысты. Пайғамбарымыздың Миғрашқа шыққан сүресі 17 сүресімен байланысты. Бір жерде Есдәулет Жалайыр ұруынан 33 жаста ақын әрі батыр болған екен. Кердер әруақ жатыр. Әлім бұл кісі Сур Салма ақын шешен Жалаңтөс Бахадырдың ұрпағы екен. Жалаңтөс Бахадыр мынау Самарқандты, Ташкентті салған кіші жүзден. Тінәлі арғын 42 жаста қайтыс болған палуан болған кісі екен. Тораңғыл әруақ жатыр. Қарагерей руынан 39 жаста қайтыс болған, қылыш тасудың шебері болған және қара күштің иесі болған да өте бір сондай қуатты кісі болған. Жақия әруақ жатыр, арғынның атығайынан 27 жаста қайтыс болған, алысты болжап көздеген қалт жібермейтін мерген екен. Енді ол табиғатта былай тылсымда өте бір жетік меңгерген. Досжан әруақ жатыр, керей 31 жаста қайтыс болған, жетім қалған екен. Сөйтіп бұл негізі осы арғындардың қолында тәрбиеленген бе, бес өнердің иесі болған екен. Қосжан әруақ жатыр, Тарақтыдан 31 жаста құсбегі өзінің құмай тазысы болған екен. Қадиша анамыз жатыр, әруақ Найманнан арғынға келін болған 26 жаста қайтыс болған. Арғынға келін және өзі жүзіктің көзінен өткендей шапшан қимылдайтын болған және бір жағынан садақшы болған екен, көздеген қалт жібермейтін. Қамалбек әруақ жатыр, керей 27 жаста қажырлы ұрыс өнерін жақсы меңгерген. Қажырлы деген біздің жалпы қазақтың діні, біз мына көк теңірге табынғанбыз деген болсын бәрі жалпы дін ішке бөлінеді. Қажырлық бірінші ол мынау қайрат жынды меңгеру, осы табиғат тылсымменен болмысыменен былай үйлесімде өмір сүру қажырлық дейді. Сонымен бірге бұл жерде Қазбек әруақ жатыр, Қыпшақ 28 жаста қайтыс болған дуан басының ұрпағы екен. Дуан басы деген ол кез үлкен енді бір хандардың дәрежесіндегі ғой. Асау жылқыны үйретуші атбегі болған. Қандай бір жылқыларда сегізінде соғысқа ат дайындаушы болған ғой. Байғабыл әруақ жатыр, Қыпшақ 47 жаста қайтыс болған. Жүзіл ауыр темірлерді сондай көтеруші болғанда кәдімгі бұрын штанги істеді ғой кәдімгі. Алапат күш иесі болған шығасын және тастарды қопарып қасиеті болған. Қандай бір тастарды болсын, соны қопарып, соған әйтеуір бір сондай нәрсені жасау болған. Бақыржан әруақ жатыр, арғынның бәсетенінен 46 жаста қайтыс болған. Шешесі қалмақ болған екен, мерген болған, көздегенін қалт жібермейтін. Елубай әруақ жатыр, Шапырашты 24 жаста қайтыс болған. Нағашысы арғынның қолында өскен екен, өзі садақшы болған екен. Ерсін Қыпшақ жатыр, 14 жаста ең жасы осы бозбала. Жасының қасиетімен танылған, жараларды емдеп жазу қасиеті егесі болған. Жастай сондай осы жараларды емдейтін, яғни бір осындай бір лазарет аурухананың бір қызметшісі болған ғой. Жарасхан әруақ жатыр, арғын 17 жаста бүлек
күші тасыған бозбала болған екен. 17 жасында қайтыс болып кеткен. Бердәулет Арғынжа, Арғын 37 жаста жасақшы барлаушы күштің жетік бір меңгерген. Яғни қазіргі мынау разведканың бастығы дейді ғой. Сондай дені жетік меңгерген екен. Гүлбаршын Аруақ жатыр Қыпшақ Арғынға келін 32 жаста мейірімді биге дейді, сынық салған дейді. Арғынға келін болған. Осындай 17 аруақ жатыр. Қазір Құранның 17 сүрін сөзімен байланысты. Осындай осы жерден біз 17 сүрімен байланысты қуат аламыз. Оның барлығы енді айналып келгенде Абылай хан атамыз арқылы осындай бұл жерде енді тылсымның қызметшілері. Бұл жерде қазір осы 17 аруақтың басын көтерілмен, атаның қазір бел қойымен ата жолы еңсесін көтереді. Яғни біздің ата жолының кеудесі бұл жерде отырған еңсесін көтереді. Енді қазір тағы да бір бұл киелі орын бекерден бекер таңдалмаған ғой. Осы жерден 3-4 шақырым ба, 5 шақырым жерде мына Үрфек деген жер бар. Үрфек жерде өткенде біз бардық осы еркек келген кезде. Біз енді сөзде Құран оқында кеттік, соны мен енді соны сұратып хабарын алдым. 7 әулие жатыр екен. 200 жыл бұрын жерленген, бұлар бірін-бірін таныған, яғни мына ымырттық адам жағдайында соған хабар келтіреді екен да. Ымырт деген не? Біздің қазіргі біз түсте өмір сүріп жатырмызда күн жарық, қазір ата жолының да қазақ халқы жап жарық түсте өмір сүріп қайта қайта сүрініп жол таба алмай жатырмыз. Сол түсте жарық беретін түстің кезінде бізді осындай тығырықтан алып шығатын деген Абылай хан бабамыз. Ал енді ана жерде ымыртта жатқан ол аттар әлі белгісіз, аттарымызға салып тұрған жоқ. Ол жерге көп зираттауға да рұқсат беріп тұрған жоқ. Тек қоршайсыңдар, 7 әулие деп белгі қоясыңдар. Кейін ол жерден жерліктен хабар алатын боласыңдар деген хабар келді. Ал жерлік хабарға жету үшін біз қазіргі мінекей мына тарихат дегеннің өзі біз қазір осы тарихаттық меңгеруге жолындамыз бәріміз. Тарихаттың ең бірінші 6 қағидасы бар. 6 қағиданың ең негізгі 2-і ол жер мен жалғану табанменен, сонан кейін тарихтан хабар келтіру. Мінекей қазір біз осы тарихатты меңгеріп жатырмыз. Ал енді мынау жерліктен хабар алу деген ол мағрипатпенен әрі қарай ақиқатқа жалғану болады. Біз оған әлі оған жеткен қазақ болып дәреже жоқ. Сондықтан қазір ол жерге де мүмкін арасында барып қазір Құран оқып белгіні аламыз, рұқсат болса. Ал енді қазір мен әуел белгіні қояйық, сонан кейін тағы қатын Құран оқимыз. Әрі қарай Құран оқитындарыңыз оқи бересіздер. Сосын енді сіздерге қалай, кімдерге қандай белгі түсті, хабар келіп айтарсыздар. 17 адам аруақтың несін қажеге қоямыз, қасына қоямыз. Біз мұна қорған, бұл жерде Абылай хан атамыз ар жағында қойғаным дұрыс, бірақ енді мұна қорғаннан әйел адамды ертеңге көрім ақтыққа баратын ана жерге барып неге жауымыз, сондықтан біз жерге әрі қарай асуға болмайды. Бұл жерде тақуа еркектер ғана мына қорғаннан асып өтеді, соны ескерту керек, жазып қою керек. Сондықтан мына бер жағын ақтық жаматының бәрін бер жағына, ал тасты осы мына қорғанның үстіне қойған дұрыс ау деймін. Қандай хабар түсті? Бағдат, үлкен бір бәйтерек ағаштың түбінен атты кісі келді де, мына шеңгердің бәрін түсіп шықты. Дөңгелетіп. Кірмейсіңдер деген сияқты. Кірмейсіңдер деген белгі сол. Одан кейін барды да, жаңағы Арман қарай барды да, өзінің әскерлерін ертіп алып, жаңа 17 адам әскері бәрі аттың үстінде терді былай Құран оқып біткенше жаңағы аттың үстінде тұрды. Негізі Абылай хан атаның жасағы болған екен сол дәлдеп тұр ғой. Батыр кісі болған. Иә, 17 жасағы болған. Ана садақшы, қасындағы күзетші. Ар жақтан ертіп келіп бәрін былай. Қазақтар бірнені бірі. Ал Марван, сен не көрдің? Мен осында келе жатқанда айтайын ба? Иә. Қарасайлау белгі берді де, мен сөйлеп атып мән бермейсіз. Сосын қақыра-қақыра тоқтағаннан кейін сұрасам, нені көрсетті, қақпа, қып-қызыл болып көрінді де қақпа. Еңбекшілді бар ба, біз бардық қой, сол жерде көрсетті де, хан сарайы деп еңбекшіл ауылының Қарасай бабаның белгісімен келді. Хан сарайы болған сөз жерде? Хан сарайы деп, біз барған жер мекені сіз айттыңыз ғой, жай бар. Хан сарайы қай жерде болды? Сол жаңағы біз бардық қой, жолы бірінші барғанда. Құранмен кіреміз, қақпа бар ма? Қақпа бар деп, хан сарайы болған. Ана қоршақ қойған ғой? Иә, қайта қайта. Қазылған, қаршалған, хан сарайы болған. Сөйлеткізбеді, біраз сөйлеп отырдық, сол кезде сол нені алдым. Сол жерді түсіріп кету керек екен. Жаңағы мына жерде көзім жұмған кезде бүкіл қолын созып шапан, сосын енді анық түрін көрген жоқпын, бәрі қол созып былай тілеп тұр да былайдан. Сосын хан сияқты тұрды, бір кезде отырды, ат шабыс, сосын шайқас көрдім жаңағыдай.
сосын ауыл жасақтары, ауыл сияқты соғыс бір демалады ғой, сосын ана қарулары тұрады, солай көрдік. Сосын не биікте батыр тұрды, батыр тұрып жаңағы найзамен сермеп тұр, жаңағы құран оқып жатқан кезде солай көрдік. Сосын қызыл, ең басында қызыл болды, сосын жасыл, сосын сап-сары нұрды, сосын былай атқылап бізге қарай нетіп тұрды, былай әдемі сондай не. Сосын арба өгізде сүйреген өгіз бе сиыр ма сүзіп атты, мынау қара ниеттілер деп сондай бір сондай немен түс көрді. Нұр түсті. Ал енді кім тағы қандай? Ағатан жаңа Марван тәте айтқандай, ең басында осы бәрі қып-қызыл болды да, одан жаңағы ашылып-ашылып одан жаңағы жасыл болды. Одан кейін былайындай күн сияқты болып сарғыша, одан кейін былай так, бірақ та так ары қарап тұрды. Ары қарап тұр. Маған да негіз үлкен бір құбылыстар болып отыр. Абылай хан өткен жолы есік ашылса, осы жолы қақпа ашылды. Кеңінен жайылып, Абылай хан атамыз таққа отырып, күшейіп, көп құстар келді, ақ құстар келді. Оның сыртында қарлығаштар ұшып келді, қарлығаш. Сол құстар арқылы тылсымнан бізге ақпарат көп келеді. Сол тылсым арқылы негізі билікке қатты сынақ түседі. Билік қатты сынақ түседі, тазарына бастайды, бір-бірімен өздері қырыла бастайды. Оның сыртында Абылай Ағұл ағамыздың әруағы риза болып, Қабанбай батыр ата келді риза болып, Айшананың әруағы риза болып келді. Содан кейін жаңағы керемет бір енді өзгерістер болады. Бүкіл осы бүгінгі осы құбылыспен байланысты мына қақпаның үлкен болып ашылып отырған себебі әлемге осы тылсым дүние жария қылып әлемнен осы көтеріледі. Иә, ал менде қызыл, жасыл, сары түс көрдім. Одан кейін Абылай хан оң жағымыздан биікке қарай көтеріліп жатыр. Шапаны биік, бас киімі биік, жоғарыға көтеріліп бізге қарап тұр екен. Жоғары кетіп баратыр, біздің жаққа қарап тұр екен. Ал менде аспан кәдімгі осы тұстан ашылды, сосын нұр, сап-сары нұр өте керемет, сосын қызыл жан жағы шашырап солай тұрды. Бүркіт аспанда қалықтап ұшып жүрді. Сосын бір күшті әдемі құстар көрдім, сосын ерсін әруақ сияқты, ерсін ата деп түсті. Жас не астында тайы бар, кетіп баратқан кезде осы сол жақ белден ішке қарай садақпенен атқан солай. Садақ деген ғой. Садақ деген. Ерсін 14 жастағы. Иә, жас бала, кішкентай ғана жіңішке келген, талдырмаш не сол кәдімгі сол жақ несінен осылай қарай ерсін деп түсті, ішке қарай садақ деген деп түсті солай. Садақтан қайтыс болған екен. Иә, сосын соны көрдіңіз. Ал бұтағын ішінен не көрдің? Мен қызыл қып-қызыл болып кетті да, сосын айтты қазақ ер адамдарына қуаттары қуат қосылады деп. Сосын жасыл түсі әйел адамдарға мейірімдік махаббат оянады деп. Сосын осы құлақты күміс көп, суында күміс көп. Сол себептен адамдардың өрістері тазарылып, адамдар сабырлыққа келеді. Күміс шығып жатыр ғой. Күміс шығып жатыр, мен де көргенмін. Сосын осы жерде аутизм балалар келіп, әкешесі алып келсе, тілесе, сол жазыла бастайды. Амин. Аутизм болғаны ер адамдардың бедерінен қуат кеткеннен, сол себептен балалар аутизмнің өзі ердің әлсіреуінен сол себептен болып жатыр деген. Осы жерден ер адамдар қуат алады да, белді қуат алады, сол ер балалар тезірек жазылып кетеді дейді. Шешесінің мейірімдігі мен әкесінің қуаттығымен дейді. Ал келесі кім? Қып-қызыл болып көрінді, сосын сізді көрдім. Одан Нұрмұхамедті көрдім, одан сол қолын жайып тұр екен. Сосын жеті санын көрдім, одан кейін бір санын көрдім. Дұрыс, қалбасын. Ал Гүлмира, біз Құран ордада оқыған кезде Тұмар ханым келді. Әйел заттары
батыр әйелдер көтеріледі деді, сапқа тұрады деді. Сосын қырықбай әулие келіп, бала тілеуін көбірек тілеңдер ұрпақтың жолы ашылып, имандылыққа көбірек бет бұрады. Сосын жаңа зікір оқып отқан кезде теректі әулие белгісін салды. Мына жан жақтың барлығына түйе мінген халық түсіп жатты. Бастарында бөрік киген, шаштарын майдалап өрген, шаштарын ұшына тиын, күміс тиын байлаған, солай тойға ма бірденке дайындалып жатты. Сосын на ортаға, оң жағына ақ киім киген ер заттар, аруақтар тұрып, қол жайып, ризашылығын білдіріп тұрды. Сосын білдіргені осы жерден алған ақтықтарды зираттан кейін іш киім киіп алса, ешқандай оқта, соқта өтпейтіндей жағдайға келеді деп соны. Ал тағы кім бар, болды ма? Мына жерге сосын мына жерге жаңа колонна сияқты домаланған салынған екен да, сол жерде құран оқылатын жер ма? Сондай салу керек. Колонна болып тұр да, екі колонна көрдім. Құран оқылатын жер салу керек. Суретін шығарсын онда. Дұрыс, ал қабыл болсын. Енді мәрекенің қанғанын көнінжанан нәсқана қымқынасың қанғанын мадан қорқман мен тағам жиланың қабын оғалдың күн масқан ехлер оғақын қаулақ несін де кімді жаттырым алам янын ләтін қанғанын қоқын зұлман қамшы мерін мәдін кінәмін сен ехлін қайнамын дөрсін қасиу фасадлан кайқына кайва қанан некін аулемір тәйін фақын емін күрін мұсан күн тұмсан күн мұнан зұрмын фанай тұрған қаварын қынды қазандан рахманы өлекен тауған фасадлан ятим бимаймайн аллаһу аллаһу лейн кин аллаһу аллаһу лейн хамд بسم الله الرحمن الرحيم والسماء والأرض رقم أرضنا نجم سان خمسان غان خلق خلق من دافين يا خرم من بني صدور أرض إن أخيل نقر مصون سار من كنات ولن والسماء زرنا روات وزاتي سني إن كان كان فن كان يقمن كان واقين كان فما كان فيمكن كرايدن